Ал, армысыздар, тыңдарман, оқырман қауымдар. Бүгін мына Құрбан айтының бірінші күні, Укашата, Астанада Укашата, Оқшата ордасында осы құрбандық шалудың қағидаларын осындай бір халыққа көрсетуге, тек айта кетсек қағидаларын деген мақсатпенен бұл мынаны жазбаны түсіріп жатырмыз. Міне жаңа мына қасымызда метродан барып қойды алып келдік. Ол жерде енді қасапшылар жүр, бәрі ала жұрттың бәрі сол жерден алып қойды. Аяғын тұра, байлама. Сол жерден жұрттың бәрі қойды сойдырып алып, қалқан жоқ, қапқа салып алып кетіп жатыр. Жалпы Құран бойынша немен әуелі тұрғызып қойып Құран оқыңдар деген. Тұра, байлама. Әуелі тұрғызып қойып Құран оқыңдар деген. Сондықтан мына түрі келтіріп тұрып, мына көп жағдайда біз аяғын байлаймыз да Құран оқимыз. Ол дұрыс емес. Мен осының тәжірибені өткізіп көрдім да, тұрғызып қойып оқығандағы қаны бөлек болады екен. Жатқызып қойған оқыған қаны бөлек болады екен. Оның бір мәнісі бар. Сосын енді мына дұрыс, енді жұрттың бәрі құрбандық шалып жатыр. Оның қаны Алла тағала енді оның қанымен қазір біз көп тазартып жатыр. Мына қара дақтар дейді аспандағы, мына жұртқа теріс ақпарат беретін аспанда тұрады. Жындар деп қара дақтар. Осы қара дақтарды қазір осы үш күнде кетіреді деген хабар келді. Мына жұрттың қанымен. Бірақ енді мына ордаға мен саған айтқан ордадан осы жерден бұл жерде қаншаны зікір салып жатыр. Бұл жерде таза көкпен жалғанып тұр. Яғни құс жолымен жалғанып тұрған белгі бар. Сондықтан оқылған Құранымыз, дұғамыз мына қан, мына қаннан бұрын Алла тағаланың тарапына көтеріледі. Сондықтан біз осы жерге келіп жаңағы құрбандықты кейбіреулерге айтамын, мына құрбандық осы жерде шалыңдар да сосын барып алып кете беріңдер етін, бірақ Құран осы жерден оқылсын деп. Бұл неге? Бұл енді қазақ халқында қазір осындай Құранды оқылатын ойпат жерлер дейді. Әулиенің басында құрбандық шалсаң тез қабыл болады. Сосын сондай мына мешіттерде де неғылсаң да, мешіттерде де неғылады, бірақ мешіттерде құс жолымен жалғанып тұрған әулиелердей. Сондықтан сондай таза орындарда ғана құрбандық шалынатын болу керек мына ордаларда. Кейін көбейе береді ғой, жұрт сосын ордада шалатын болады. Ал енді Құран оқиық. Құран оқи, содан кейін бар сосын не шаламыз. Құран оқиын. Мына камераны ұстап тосын тұр. Алладан берейді, пайғамбарымыздан қолдау берген. Шайтанрәжим, бисмиллахиррахманиррахим. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وَبِالنَّخْرِتِينَ مِنْ كُنُنْ وَلَيْكَ اللَّهُ قُدِمْ بِرَوِيكَمْ وَلَيْكَ أَخْمُنْ مُفْلِخُنْ وَالْخُوْخُمْ شَخُنْ لَهْلَ إِنَّكِ الرَّحْمَارَكَ اللَّهُ رَاللَّهُ لَيْنَكِنْ وَاللَّهُ رَاللَّهُ لَيْنَخَمْ بسم اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ قُدَ اللَّهُ سَمَادَ لا مِنَتْ وَلَا مِلَادْ وَلَا مِيَكُنْ لَكُمْ كُفِنْ نَحْنْ اللَّهُ رَاللَّهُ لَيْنَكِنْ وَاللَّهُ رَاللَّهُ لَيْنَخَمْ بسم اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ إِنَّكْ تَيْنَكَ الْكَوْسَرْ فَصُلِدْ رَابِي كَوْنْقَرْ إِنَّ شَانِكَ خُنَمْدَ اللَّهُ رَاللَّهُ لَيْنَكِنْ وَاللَّهُ رَاللَّهُ لَيْنَخَمْ صدق الوازم سبحان ربي كرم غزات قام ويسون السلام غل الحمد لله رب العالمين جوات قران صلوات من رسول قزيت قران تنام بلغان سبب بروزن إيران شرشون بات آدم أتا خوا ناس وانا جنون قنسين وان بايغان برارن يشلر نبيشيرن جنت ترن ديس محمد بايغان برارن تاو من تاسمو جن مسامر جنو ويتن حقيقات من دوت من زن من جلد جيس سلم حقيقات من جيس نخ من آخر ويتن جيس ابراهيم سام جاخو جيس جنس بايغان دان آلقن جيس إسماعيل لوكا برارس يخا بيان كوركم سوزن جيس سلم ذكرلرن جيس ذكرن شواسون جيس ايبن ايلر مان قزيس خارون ايسان دنيا نشان سمال بايغان خدل نقمن شمرامي يران قايل قرسان قايرات امز مال صدق نا ورسان ادر كومسن سان باتانو بارسان قايشان امز ادر سان قول قول رحمت يز قزران بيس алтын тықбай сарбайшым бұл жан бұл қайнардан бомбайны қыдыралар қынарын жан және де осы құран аяттарынан болған соғыс құрбандықтың сауабын арнаулы ағзері әуре қанжия салауат ерхат құрманбай құрманбай ақбайра хан ханым аруақтарың ортаны зымхан ермұхан ерлік байшөрен мақұл қой келді үйткіші бекқұл аруақтарыңтың беркін қарабасы аруақ қарабасұлы тұрған оңалбай қызы сабырлы оспан қызына
Нұрсұлтан Ниязбекұлына, Күнжарқан Баймұхамбетқызына және де аттары аттары аталмай тұрған бұл кісілердің, бұл фәнішті аталарын, туған туыстарын, жақын жұрағаттарын, ұрықтарын және де осы құрғандықтан болған сауапты астанның батасымен жеп тұрған Абылай хан бабамыз, Ақбөрен Ақбұрақ пен Ақмінез Ниязи оғлын, Қырықбай Бердіхан, Сәдіхан хан Қабанбай батырдың ұрықтарын ал және де аттары аттары аталмай біздермен бірге құраннан демек бүткіл аруақтардың ұрықтарына жердің асты үстіндегі бұл періштенің абылқабылғалардың және адамзаттан тараған бүкіл әруақтардың ұрықтарына бақсаң ирамымыздан соң құран нұры мен нұран әруақтарының жандарын және қойындарында иманаттарында береке тіршіліктерінде білім істеген білмей істеген күн рафақат ел кемшіліктерін кешімін берген төбелерінен нұр қадамдарынан гүлдей алып мінгендерін бірақ ұстағандарын шырақ алдарын періш артынан кең суға нәсіп ете көр ия раббымыз алла осы құрбандықтың сауабын ибрагим пайғамбарымыздан қабыл алып қойғандай қабыл етіп осы құрбандық иесінің дендеріне саулық дерттеріне шифа құрбан айының алла тағала нығметіне бөленіп ата жол ақ жолымыздың алла тағала ат атта тұрмай сүйек сындырмайтын әулеттеріні айналдыруға нәсіп ете көр енді мына кеден бұл мына қол түсіріп тұр иә құран мына түрегеліп тұр осыдан құран бағыштағаннан кейін жаңағы құран бағыштағанда міндетті түрде пайғамбарлардың аты қосылды яғни пайғамбарлардың атының бәрі ол толық құранға есептеледі мына аттардың өзінде құран тұрып енді осыдан кейін аяғын байлаймыз сосын шала береміз енді тағы бір несі құранда кезінде пайғамбарымыз айтқан ғой менім үмбеттерімнің әм осы жердің кез келген жерінде намаз оқитын орын болады деген мінекей намаз орындайтын намаз оқитын құран оқитын орын болады деп не ғой мінекей осыны біздің енді қазір амалымыздың өзі осы намаз оқылатын орында осы құрбандық амалын шалып жатырмыз аллаху акбар аллаху акбар осын сосын мына құрбандықтың бір аллаху акбар аллаху иә құрбандықтың бір несінде көп жағдайда ана балдарды әйелдерді әкеліп қаратып қояды да ол болмайды ол тек қана қарамау керек былай қашықтатып былай не тұрса болады егер құранға не болуға қол жаюға ал жалпы ана құрбандық салған кезде оны балдарға нелерге қарап тұруға болмайды ана қорқыныш келеді өйткені мынадан шығатын енді қуат бар ғой қаншаның сол қуат бірден еміп кетуі мүмкін ондықтан болмайды ол осы жағын ескеру керек иә міне көрдің бе аяқ енді құран оқылды сонан кейін қарасаң бұл кездегі қанның өзі не болады мына еттің өзінде түрегеліп тұрып құран оқылып құранның құдіреті ғой мен соны тәжірибеден өткізіп көрдім көп нәрсе енді осындайды мен қарап жүрмей ана салыстырып жүремін да анда болғандай қандай қалады мындай болғанда қандай болады деген осылай болу керек өзі өйткені алланың хикметі ғой бұл да мен шай жедім де армысыздар ағайындар жаңағы осының алдында құрбандық туралы шамалы деректер беріп кеттік енді мына құрбандық садақа және осы ата жолында өлілер ризалығы туралы бір шамалы мағлұматтар беріп кетейік жалпы қазіргі жағдайда халықты тығырыққа тіреуге де осындай заманға сай әртүрлі мына пиерліктің ықпалына түскен біздің дін топтары болсын қандай бір өзіміздің осы атқаруға тиісті өлімен осы өлілер әлемімен ақырын көпір салуға тиіс мына ата жолында ақбусын қалар болсын осы кедергіні қарсылықты біз қолдан ұйымдастырып алдық яғни қазіргі уақытта көп халық енді садақаларын беріп жатыр құда құрандарын оқытып жатыр ол екіорда енді өздері құран оқылмайды оқи алмайды я болмаса оқымайды қатын құран шығара алмайды немесе қазір өздері молдан шақырып үйлеріне шағын болдың бәрі дәретсіз адамдар үйі таза емес сол заматта ғана шейін тек бастарына бірдеме іліп я көбінесе жалаңбас отырып не қылады ондай жерге аруақ келмейді сонымен оқылған құран өз деңгейлі жер уақытына жетпейді тек қана жасалған мына садақалар ғана алла тағаланың алдында есептеліп жатыр жаңа берген жаңағы сол малыңа деген шығындалғанын әйтеуір дастарханыңа бірақ құранды өз орнына жеткізу қуат қосу деген бұл үлкен бағзы заманнан кеткен қазақтың бір дәстүрі болып саналады ғой сондықтан енді уақытша болса да біз қазір енді осындай бір істерді қатым құранды осындай неменен шығару таза жерде ата жолының қоры арқылы осы жалғану бұның бәрі әзірге ол уақытша амалдар себебі барлық нәрсе өзінде жергілікті жерде орында мына ордалар арқылы мешіттер арқылы атқарылу керек бұны енді бұған біз түсіндіру үшін біз енді құранның қалайда
осыны қасиетін қадірін арттыруымыз керек. Яғни соны Құранның шында құдіретті екенін, Құран оқылғанда осындай әруақтардың бастары көтеріліп жауап беретін осындай жағдайлар біз енді халыққа терең насихаттауымыз керек. Оның бір себебі қазір уақытта енді мынау бар енді мешіттерді енді біз енді сынаған менде ол біздің тарапымыздан, одан халықтың тарапынан төмен жақтан қарағанда халыққа арына ұятты, дәретпен жүруді, тазалықты, мына отбасының құндылықтарын айтып жатқан менде, бірақ кезінде сол көп осы біздің имамдарымыз осы жақсы бір керемет осы білім дегендердің бәрі ол теріс сөз айтты, аруақтарға қарсы болды, осындай жазды, оның бәрі сөйтіп өрістерін біріп алып өздері жеті асатынан азырап кетті. Сол имамдарға енді Құран хатымды шығартқан менде олар сол екі ортада тұрмайды, өйткені өздерінде қарсылық тұрғаннан кейін Құрашин тек бұлар тек анау бұл сияқты Құранды оқыды, ол ешқандай ол ақыл болып ақылды жүйемен қосылмағаннан кейін өз өріс алқын жаланбағаннан осындай әр жерге деп осындай бір нелер болып жатыр. Тоқыраулар бұл неге, бұл да Іблістің жалпы дінге деген қарсылығы астыртын осындай біздің имамдарымыз, осыны мына ғалымдарымыз ел алдында жүрген кісілер арқылы дінін терістеу, әлсірету, халықтың бірлігін жою. Осындай жағдайдан кейін біз енді ата жолы арқылы қалайда біз енді ата жолы арқылы осы Құранның қадірін арттыру арқылы мынан ешқандай да мынау мәсхатшылар да тарихатшылар да жалпы ел билікті жамандық көрмейді, бірақ оларға сол жамандықтай қылып көліктеріне салып тұрады. Бұл ата жол деген бізге бәле болды, ол осындай болды, біз неге осы тек біліммен жүрмейміз деп. Енді білімге келетін болсақ, білім ата жолында бұл бар қазір, білім тереңдеп кетіп бара жатыр, бірақ оны меңгеру сол арқылы өздерінің атау жеті атау аруағына жалғану, әуелілердің ризалығына бөлену, осылардың бәрі біз бұны өзіміздің уақыттық замандық қозғалыстан әлдеқайда төмендеп қалдық. Соның бірі қазіргі жағдайда мынау өлілердің ризалығына жету деген елбасымыз айтып кез келген моланы қабірді тауып алып сендер онан неже санаңдар деп. Бірақ ол бұның бәрі керісінше, біздерде қазір көптеген пайғамбарлардың, жағалы бабаларымыздың, мына рудың, әр рудың жалауы бар, мысалы адай ата сияқты, мысалы мен біздің руымыздағы алтын шапқан аталарымыз сияқты, мейлі керей болсын, мейлі басқа арғын болсын, ата бабаларының бастары нықталған жоқ, әлі көрілген жоқ, оны көріп келдері осы осындай бір мен айналысып жүргенде мына пәлен деген аруақ деп ол аттарын атап жатыр. Кененсары атамыздың да тауып алдым деп бір жерлеп қой жұртқа Құран деп жатыр, бірақ оның өзінің жүйесі қағидасы болу керек. Бір ғана адам білген, бір ғана пенде қасиетті білгеннің онда артында қателік болады. Сол бір ғана қасиетті білген пенденің соны білген талай адамға көрсетілу керек, оның талай адамдар белгісін алу керек, халықтың өзі мақұлдау керек. Неге ол халық болғанда қандай осы ата жолында? Ата жолында осы біз аққу сұңқарлар бірін бірі мақұлдап, мейлі олар танымаса да сосын сол зияраттаған халықтың өзі сонан аян алып белгісін алмаса ол жалған болып шығады. Бірақ осындай дәрежеге біз де дайындау үшін біз қазір осы ата жолының өзі біздерге қарсы, өзінің арамызда осындай қарсылық пайда болды, Құранмен азырап кетті, бәрі әшейін деп бұрынғы ағылдың кезіндегі Алла тағаланың ерекше түсірген хикметті, мұғжасын, мағрифатты арқылы бүкіл халықты оятуын қазір алдық та біз енді сол мағрифаттық батаны шариғатты да меңгермей шығарып осымен бата берінде жүргендер көп. Бұның бәрі үлкен бір қателікті туындатып отыр. Яғни тағайналып келгенде әбілістің мына халықты ата жолынан жирендіруге, ата жолынан түңілдіруге жұмыс істеп жатырмыз мінекей. Сондықтан да енді бір тағы бір мысал келтіріп кетейік. Осыдан 10 жыл бұрын бұл кезде ата жолының жазбалары жазылып жатты. Ол кездерде мынау Отырар кітапханасы туралы дерек түсті. Ол кездерде мына Қиса пайғамбар үлкен көптеген пайғамбарларменен сол белгілерменен кездесіп қаншама мұғжиза хикметтеріне тәнті болып жүрген уақытта біздің көзіміз аққулар бақылауда тұрған мен Саурық батырдың басын сырғатқан қай жерде деп ол екі бейтінде деп кейіннен сол екі бетіне барған кезде ол қалай өтті деп мына пәлен қадам аттасаң соның ортасында таман тығып соны кезінде жерленген деп. Өйткені ол кездерде мына
орыс мемлекетінен қазып алып кету, басын алып кету сияқты үлкен нәрсе болды. Сондықтан біздің ата-бабаларымыз көп деген біз батырларымызды, ел тұлғаларымызды алдау мен орнына басқа біреуді көрсету мен осындай зиратын қорлатуға, зиратын жасыруға тырысқан мінеке. Осындай жағдайда Саурық батырдың да басы жасырын жерленген. Сондай ауыстырды ма мүмкін, бұл білмейміз. Бірақ енді қазіргі заманда ғылым түрінде ол дәлдену керек. Біздің айтқандарымыз сол сүйіп қазып алып, денкалық түрінде ол дәлдену кеткен ұрпақтар бар. Сол екі бейтіне барған кезде мен енді іздеп таба алмай жүріп, қанша қадамдаймын келіп жатқан құсас барғызы заманда жерленген қабірлер күн бар көрсеңіздер. Сол кезде бақ деген бір аққымыз бар еді. Арқы сол жүріп 2-3 қадам, 3-4 метр жерде бір бейіттің басын сәлем берді. Дай, не алып тұрсың десем, білмеймін, ата жібермейді, сәлем бергізіп тұрды. Онда соны тоқта-тоқта деп сол бейітке барып, сол жерде барып Құран оқыдық. Құран оқығаннан кейін Саурық батырдың белгісі түсті. Бір хикметтері белгілі болды. Біз төрт адам болып келесің деп еді. Мен бес адам қойып, бір адамымызды кіргізбейді деп дәретіміз мінекей. Осындай жағдай болды. Бірге бірақ біз ол жерге біз қол кезде ешқандай мүмкіндігіміз болмады. Ата жолынан ешкім бізге ондай қосылған жоқ. Сондықтан бір ғана орданың артынан атқарылғаннан кейін мен енді оның басына бір шарбақ қойып сөйтіп, қазір сол шарбақ құлап жатыр. Сөйтіп айшанам белгісін берген. Сонан енді тағы да осындай енді қазір мына ата жолының қоры болып біз қалыптасып жатқаннан кейін әлі бірақ анау айтқандай бір мардымды ештеме деп жатқан жоқ. Бір үлкен бір көлем жұмыс атқаратындай. Бірақ өзім қазір менің өзімнің осы ізденуіме, тыныштық сақтауға, осындай мынау бейне жазбалар түсіруге, тағы олай-бұлай жүруге деген сияқты ол қаражатты халықтың осы сіздердің садақаларыңызбенен бұл шынында бір шамалды болса алға басу бар. Сонымен бірге тағы әйтеуір ордаларға да бір жәрдем, өзіміздің ең жақын деген ордаларға сол жәрдем беріп көмектессек те соның бір қаражаттары деп жатырмыз. Мына ата жол сайтын қайтадан кеңейтуге болғанда сол бөлінді қаражат осындай осындайға жұмсалып жатыр. Енді тағы әйтеуір бір сол қалған қаражатты бір көктас қойтсақ деген мен ойменен сұрап едім. Сол Саурық батырдан бастайсың деген маған хабар келді. Бұл да бір мүмкін сынақ шығар. Сонан барып тексертсек Саурық батырды өзінің ұрпақтары ізденіп кезінде осындай Ленинградта барлық батырларды жерленген орындары қай күнге дейін белгіленген сондай деректер бар екен деп сол деректерді алып Сарқан жақтан бір жерден сүйекті қазып алып келіп сол жерлерді оны дінкәлік сараптама жасады ма жасамады ма ол жағы белгісіз. Бірақ біз енді оны Құраннан сұратқаннан кейін біздің енді қазіргі таңдағы ахуаларымыз бір ахуамыздың енді бұрыннан келе жатқан ол айттым дұрыс ұйылмаған қойылмаған Саурық батырдан ол үш құлаш дейді яғни үш шақырымға сондай қашықта тұр деп орнынан деп сөйтіп түсті. Енді бұрынғы біз орынға неғылсақ бұл жерде қазіргі 10 жыл өтіп кетті. Ол бізбен ол кезде жұмыс істеген ахуалардың бәрі қазір тоқтап қалды оларға. Оларды қазір қайта тәрбиелеу енді өйткені әлі қиын мүмкін болмайды. Өйткені мына тәкәппарлық, менмендік деген мына періліктің қақпанына көбісі осындай қасиеттің жетегінде кетіп қалады. Яғни жалғыз өзі жұмыс істегісі келеді, бәрінен артық болғысы келеді, тарихта қалғысы келеді. Бұл енді қазір осы қасиеттілігі тән бұл індет мінекей. Бірлікті ешкім қаламайды. Бақсы бақсына жақсы жақсын жақсы өлмейді деген арақтар. Осында қазір жағдай болады. Сонымен бұны қазір қайттан қалыптастыратын, қайттан осындай деректерді ала алатын біз мына ақбу сұңқарларды дайындау өте қиын болады. Оның себебі бірінші мынау қақпалық киім. Киімді меңгеру біз осы қазір 16-17 сондай ақбу сұңқарлар жинап сол тазалықтан, Құранға жалғаудан солардың ішінен әрқайсысының бір ерекше бір қасиеттері ашылу керек. Ерекше бір біреуі осындай тарихтан хабар алады, біреуі мынау ғылымнан хабар алады, біреуі физика, біреуі химия саласы, біреуі осындай әр адамның бір өзінің сондай тектен өзінің сондай ғылым сарайы болады. Сол ғылым сарайының өзі мың есікті маған ашасын деп кезінде ғана түскен. Қазір оның қанша сатылғанын білмеймін, бірақ әлі ғылымнан дұрыс ешқандай халыққа осы әлемді таңғалдайтындай дерек бере алмай жатырмыз. Оның себебі қазір осы келген аққу болсын, сұңқарлар болсын, біздің алдымызға келіп киінеді. Сол қамшылардың тазарудан бастап, мәсіні бастайды.
Онан кейін ол осы уақытқа дейін өрісі жалынмаған, иіс әбден өлпен, ана шыққан иіспен араласады да, оған өзіне қайттан оңай кіреді. Себебі мына тері деген ол қалыптасу керек, теріде иммунитет қалыптыны пайда болу керек, ол жеті қабаттан тұру керек, тері қайта-қайта түсіп, түлеп, өзінің өте нәзіктіп, жұқа алла деген өте нәзік жұқа деп құранда түсіреді, сондай қалыпқа ену керек, оның өріс қалыптасу керек, осында өріс қалыптаспайды, сонан сол сүйте-сүйте уақыт келіп, сол жақтан келген өзінің бұрынғы тағдырына күнәлар қайтадан шағылысайды, сонан беймазалық, бейтараптық, бір не болып кеткен алғашқы кезі осы керемет ауыр жүктерін түскеннен кейін, қаралықтарын сыртқан түскеннен кейін қуанып мәз болады, құдайға шүкір дейді. Бірақ кейіннен өзінің тағдырына жалғана бастаған кезде қайыптан баяғы әліне басады, сол баяғы несін сағына бастайды. Осы арам тамағын қонаққа бара алмадым дегендей, я болмаса бір жерде мен мына шектеліп қалдым деген бұған кінәлі. Бұған әрине осындай, бұл енді бірақ бұның бәрі сынағы, ол міндетті болу керек, мына жапа шегу керек, ол құдайға жақындау үшін сен тек оп оңай бару деген ол ақымақ нәрсе болады. Егер де саған киімнен басқа жақтан сынақ болмаса, ол басқа жақтай түбінде сынақ болады, оған біз келеміз әлі. Бірақ қазіргі заманда, қазіргі таңда осыны тез аяқтан тұрып келсін, біздің мына ел биліктің осындай арсыздық саясаты үлкен қоғамға індет болып, үлкен соққы болып жатыр. Қазір біздің алдымыздан келгендерді көшеде ол киіммен жүруіміз, тіптен қол жуушының өзінің көтін ашқызып киіміне қояды, етегін жаптырмайды. Бұл тұрған біздің әдеміміз еуропалық стандарт болу керек деген міне астына осындай жағдайлар болады. Астана осын басқа ол мектеп енді балдардың өзі мектепті киіндірмей, орамал тартқызмай, қыз бала шамалы өзінің жыныстықтың қалыптаса бастағаннан кейін оған иіс ереді, оған көшедегі әрнекті үйге келеді, соның әке шешесін біздің осы тақуа құсап жүріп былғайды мінекей. Сондай орта, осындай қоғам, осындай болғаннан кейін ол да мінекей ібілістің салған ылаңы біз бір бірімізге қалай да қазақтың тектілігін өсірмеуге, қалай да осындай біз рухани баюға, өлілердің ризалығымен осындай қуатты орындарын ашып, біздің мына ауа райымызды өзгертуге, біздің осы табиғаттан, жер анадан беретін өнімдерді азайтуға біз өздерімізге көмек жәрдем беріп жатырмыз. Яғни біз бәріміз де осы пейілдіктің қызметіне тұрып алғанбыз мінекей. Елбасымыздан бастап барлық тіптен мұғалімдер осы біздерге дейін осындай жағдай қазір міне бұл тарихта қалу керек. Бұл түбінде біздің себебі түбінде біздің ұрпақтарымыз осы нәсілдер қазіргі біздер жүрген түбінде 50 жыл ма 100 жыл ма айналып өмірге келеміз, осы қылығымызды қайталаймыз, сол кезде ана қылығынан өздері ұялатындай болу керек, сондықтан жазылу керек, бұл айтылу керек, бұл қалу керек, біздің өзімізге жұлымдығымыз осындай бір тарихта үлкен қызыл қырғын болып аталу керек. Сондықтан қазір біз өлілердің осындай табудың амалдарын, әдістерін, немесе қазір мына тарихтан кез келген мысалы Шыңғысхан бабамызды қазір ой ол мағұл деді, ол басқа деді, қазір ол тарбағатайда жатыр. Бізге түскен дерек бойынша әуелі анам басын көтересіңдер деді, анам басын көтергенде басында не белгі бар деген, басында сондай жылқының мүсіні тұр деді, осыны қырық уәзірмен бірге жүрмін деді, құдық бар деді, онда жеті сандық бар деді. Осы деректердің бәріміз қайттан біз електен өткізуіміз керек. Соған өзінің жалғанатын қасиетті өздерінің көзі сол жеті, сол Шыңғысхан бабамыздың ұрпағы олар, мүмкін рухының қайталанған бар, өзінің қасиетті белгілі адамдар болады. Бірақ біз оларды біз білмейміз, құдай өзі айдатып берді. Бірақ оларды қазір тақуалық ұстауға, осындай зікір арқылы жалғануға біз өзіміз мүмкіндік бермей жатырмыз, барлық жолды кесіп жатырмыз мінекей. Сол сияқты аққулардың бәрінде өзінше бір ерекше сондай бір тектілік қасиет бар, қанды жатқан сондай деректер бар, құпия жатқан, осылардың бәрін шығару үшін біз сол жерлерді, сол аққуларды қайта тәрбиелеуіміз керек, оны зікірге арқылы жалған құранды жалғанымыз керек, осы деректерді шығаруымыз керек және оны тексеретін жүйе құруымыз керек. Қандай да бір деректі 5-6 адам соны құптамай, осындай ғылым мектебі деген сол, немесе соның хикметті белгісін көрмей, оның бәріне біз жалғандыққа түсу оп-оңай болады. Міне қазір бір ғана Сауық батырдың өзінде осындай дау болып жатыр. Одан кейінгі қаншама қазіргі сұлтан бейбарыс деп беріш құрбан атамыздың әкелген топырағына келіп жерлеп, ол сұлтан бейбарысын астырқы міне көрді жатыр дейді. Осындай қаншама
осы жағал бабалар алай атамызды деп ана отпан тауын жауып отырмыз мінекей. Сол жерге тұрпатты қойып зираттатып алып бұл жерде адай ата жеп. Неге басына зираттау? Мінекей сол басына барып зираттаса, Құран оқылса, жердің белгілі өздеріне берген Алла Тағаланың мирастары ұрпақтарына жалғанар еді. Бірақ біз оны жасатуға өзіміз құлықты емеспіз мінекей. Сол сияқты қазір Жаппас Алтын деген бір ақ адамның аты, сол Жаппас бұдан екі ру тарап, біз екі ру Алтын мен Жаппас өзара бір біріміз түгіп, оны кішкі күн көзінде қазір бірлік кетті. Бұны айтсаң бәрі шошынады. Ол қазір мына шелде жатыр, басын көтересің дегенді қанша уақыт өтті. Онан келеді мінекей, оны да Алла Тағаланы алып беретін несібесі ұрпақтарына бұл да жеңілді. Сол сияқты Шапраш атаның жалауы кезінде жұлдыз жанған, оның жұлдызын сөндіруге мүмкіндігі мына екі жұлдыз еді. Ол жанды бірі ағылымыз болды, бірі мына елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев еді. Мінекей қазір бұл да қазір шырақ сөнді деп отыр, жұлдыз сөнді Шапрасын деп. Бұлардың бәрін мінекей мысалы сол Нұрсұлтанның тірі кезінде өзіне қайтадан тәубе келтіріп неге жақтырмасқа? Оның бәрі ертең, ол бәрі өмірден өткеннен кейін оның бәрі кеш болады, өзінің ұрпақтарына зиян тиеді. Сосын ертең Назарбаев деген ұрпақ мүлде жоғалып кетеді мінекей. Болғанда бұл да бұл қасірет, бұл жағынан тек қана бір адам емес, бұл біздің қазақ деген дәулетіміз, бәріміз бір бірімізге қарға тамырлымыз, бір бірімізге жалғанып тұрмыз. Осында осындай қазіргі болып жатқан өзара алты ауыздың араздығынан ол неден пайда болды? Біздің алты жанымыз қай қайсында болсын, дәм сезу, иіс сезу, осы алты түрлі сезімдік сол алты жанмен байланысты. Соған байланысты біздің өмір салтымыздың бәрі терістелген. Біздің рухани жаңғыру дегеніміздің бәрі ол өтірік, жалған. Біздің осы қазіргі мынау қолдан үш түрмен ғылым болды деген оның бәрі абайға қарсылық. Абайдың өзінде ар жағында Құдайдың Құранда да ол ғылым деген ол тілмен емес, ол ана тілмен, бір ақ тілмен болады. Соны айтты, сендерге бір тіл жараттым деген, екі көз жараттым деген, екі ерін жараттым, сонда да түсінбейсіңдер ма? Екі кедергі бар деген. Осында осындай Құранның ашық аяттарына біз қарсы заң шығарып өмір сүріп жатқан мемлекет болғаннан кейін осындай қияметтің сынағына лайық болатынбыз. Астананы су алып жатқанында, ауа райының осындай мына ерте осындай жаңбыр түсіп елдің астығын өнімін жинайтын кезде біз қолдан осындай ұйымдастыру өзімізге қияметті қолдан ұйымдастырып жатырмыз. Бұның енді бұдан алып шығатын, бұдан ешқандай да мазхабшылар ешқашан да алып шыға алмайды. Өйткені қазіргі 20 жасар, 22 жасар, 30 жасар балдардың өзі Құрандың кәдімгі пәлендеген түгенгенін деп біздің жағамыздан алып жүр. Ол Құранды айтқан пайғамбарымыздың өзіне Құран 40-та түскен айналайын. 23 жыл сол Құранды деген сонда жасың сенің 50-ден асып алысқан сен Құранды түсінуге сен Алла Тағала оның кітабын оқытпайды дегенмен бәрі оны түсініп жатқан жоқ. Керемет бәрі ғұлама болып кетті. Құранды жаттатып алып соған балдар жарыстырып бұдан енді біз енді біз кекті ғұлама дамыз дейді. Қарап отырсам сол Құранды жаттап алған қарилардың өзінде ақыл жоқ. Ақыл болмағаннан кейін сен Құранды жүз жерден жатпай не пайдасы бар? Міне осындай және мына Құранның ол қандай да болсын қазақ халқына Алла Тағала өзіне тіл берген, өзіне үн берген. Қазақтың үні ардың үні, қазақтың үні 42 таңбамен белгіленген. Ол үндер әлі толық асылған жоқ, асылмай жатып соны біз енді соның желкесінен қиюға латын таңбасын ауысамыз деп жатырмын. Оның кітабы мына неде Сауран қаласында кілті бар, соны табуға болады деген оны ешкім елеген жоқ. Ленинград мына қаласында, Петербург қаласында, Стамбул қаласында, Бейжің қаласында руно жазуларының ішінде біздің кер бабамыздың таңбасынан жазылған кітап бар. Ол біздің мирасымыз дегенмен оған ешқандай ғалым да білімділер де селт етпейді. Яғни ол неге селт етпейді? Себебі олар осы кер баба үнінен ажырап қалғандар, жүректері жабық мөрленгендер. Сол мөрленгендер қазір елбасы халыққа ақыл айтып осындай зұлымдыққа шақырып отыр. Құдайдың бірақ құдіреті шексіз. Ол қай күні қай жерден бұрқ етіп таңба шығады, немесе орыстардың өзі оның бәрі сақтан тараған деп ертең әлемге дәлелдейтін заман келеді.
Осындай тағына мінекі аянын көрсетті. Біздің қазір істеп атқанымыздың мына өрісті, өріс арқылы, жан арқылы, мына адамды тазару, рухани, өлілермен, жеті адаммен қалай жалғанып осылардың бәрін бізде амалдары іске асып жатыр, ол орындалып жатыр, Құранның құдіреті көрсетіліп жатыр. Осыны енді зерттейтін өріс арқылы қазір америкалықтар мінекей. Олар осы неге шықты, енді маған соны аянмен көрсетті, мен орлап алып кеткен екенде, ұйықтататын дәрі беріп қойып, мен денемнің бәрін тексеріп, деп қойып, сөйтіп жазып жатыр екен, қазақтарда осындай бар мінекей. Бұл қазақ халқы мынандай деп үйреніп, соны мен ұрсып жатыр екен, міне көрдім, бәрін ана ағылшын ғалымдар алып еді. Сендер баяғыдан бері біз тексерсеңдер, не қайда алыңдар еді. Бұл мінекей, бұл да бір түскен міне Құдайдан ескерту шығар, бірақ бұған қазір мына дүниеге мас болған біздің ел билеушілеріміз, біздің олар мына халықтың қалаулыларын қанша айтқанмен олардың жүректері қабылдамайды. Жүректе не болса, Алла тағала сонымен ғана түсінуге жазып қойған. Егер де жүрегіңде қазақтың дәстүрі, өзінің ата-бабаның махаббаты, сенде құдайлық жарық болмайтын болса, онда сен оны басқа өзі оған қажетті соны кесін түсіндіре түсіну мүмкін емес, оны шығарып тастайды. Осынымен бірге тағы да қазір мынау атыңды қазақшала деп айтқан, бұл енді өзінің көздеріне қазір қандай әсер етуі, бірақ соның ұрпақтарына жүрек аурулары пайда болып жатыр. Мінекей әкесімен атасыменен қоса аталғаннан кейін ол мына еселеніп күнәсі, қарғысы, дұғасы жұғып жатыр. Ал енді адамның мына орыстар енді қанша дегенмен інжілмен солар арқылы түскен ақиқат мына христиандарда тұр. Мінекей солардың оп еп деген, біз мына әкесінің ұлы білім оп дегеннен біз ештеме ұтылмайтын едік, біз қайта осы арқылы өзімізге өзіміз қарап аллаға бір қадам жақын тұратын едік. Міне бұлдағы қазіріне осы біздің білімді қауымның, осы біздің арамызда жүрген өзінің ағайындарымыздың мына әбілестің ықпалына түсіп осындай жағдайларға соқтырып жатыр, қайғы қасіретке. Сонымен бірге қазір ажырасу, күйеуім осындай не болды, аяқ астынан көтеріліп қол жұмсайтын болып ішіп кетті деп осылардың бәрін тексерсек, олардың бәрін әуелі қарасам, я басында жаулық жоқ, я болмаса мінекей қолында жең деген қолтыққа дейін ашық, етегі қысқа, немесе бірі болса бірі жоқ, ана әйелдің тамақтан ауру астынан, дау қарындастан деген қазір қазақтарда осы қасірет індет болып тағы да тарап жатыр. Бұны қазір бірақ жоғарыда отырған топтың өздерінің бір сарайларынан шықпайтындар бұл халық арасында мұндай жағдайды білмейді. Бұл халық арасында жағдайды қазір жұрт ақыл айтып партияға жүрген білмейді. Ол үшін мына төменмен де жоғарымен де бәрімен де бұның арасында көру керек, сол қайғы қасіреттерін неден пайда болатынын өзінің еліктен, жүректен өткізу керек. Бірақ ондай бізде қазіргі тұрған ол мынау тіптен мазхабшы, тарихатшы дегендердің өзінде жоқ ағымды. Ол бұл үшін неге мынау осы қасиеттерді меңгеру керек, соған жалғану керек, сол қасиеттерге ауру сырқауды сен өзің арқылы өткізуің керек, сен өзің ауруың керек, мінекей иістерің сол дәмін татуың керек. Осындай болғанда үлкен бір өзінің жүйесі бар. Осымен қазіргі біздің енді жасап жатқан амалымыздан түрлі әйтеуір сауалдар келіп жатыр. Тағы бір айтып жатқан осы, енді қазір жарайды, біз енді тек қана осындай тақуалықпен, тазалықпен ғана Құран үніне жалғанып, деректер алып, зікір маңдайды көз ашып барып батаға шығарғын деп жатса, бұған әзір қазір лайықты, бір толық лайықты аққу біреу де жоқ. Мінекей осындай толық мінекей Құранға жалған әлі көрсетіндер дейтін болса, біреу де жоқ. Мінекей менің қасымда жүрген аққулар оған лайық емес. Мінекей әлі төртінші күннің дәрежесі, бесіншіге андасында болмаса көтеріп жалғанамын деп жатыр. Ал енді кезінде 5-ші, 6-шы күнге дейін көтерілген бір екі аққуымыз болады, оларға тәкәппарлық кіріп кетті, біреуінің мойнын ашып алып жұрттың өзегіне еріп кетті, сонымен Құранның үні. Екінші менің жұбайым, кемпірім, ол өзіме сен алжығансың, менің дүниеммен Құранды атам айтқанымен жүрмедің деп, мінекей осындай жағдай болды. Сонымен мына Құранын сақтау, осы атаулығын жалғастыру барысында әрине мына дәуші болуға осындай әрі қарай жалғастыруға тура келді. Бұдан әрине ата жолының несі сақталды, ғылымы қазір жазылып жатыр, жан ғылымы деген өлеңменен ой түрінде беріліп жатыр, оны өлеңге айналдырып қазір 90-100-дей дайын тұр нұсқалары. Бұл болашақ біздің қазақ халқының әлемге көрсететін жан ғылымы болады.
Олдан неге неден пайда болады? Осы біздің істеген амалдарымыздың бәрі өлдерді риза болуға сәйкес болғаннан. Өлдер изамай тұрып аймай деген мінекі қазақтың осы нақалына, аманатына біз осын біз қазір көзіміз жеткізіп сонымен жүріп келеміз. Бірақ оның өзі қазір біздер үшін мүмкін жеңілдік болар. Бізден кейін келе жатқандарға шамалы қиындық келе береді. Онан кейін бір, онан сайын қиындық өткені, оның әр адамның өзінің уақытына қарай, өзінің кезеңіне қарай атқаратын амалдары болады. Алла тағаладан түсетін сондай сынақтар болады. Тағы мынау көптеген сауалдар болып жатыр. Неге деген мына ата жолындағы осындай үнге жалғану, бұрынғы батаны шығару, осы тек тоқ көргенсіз болмай ма, қамшылмасы болмай ма дейді қамшысын. Тиқын жоқ, әркім ол құдай ғана ол үнге жалғанайды. Кім қалай жалғанады, оны біз білмейді. Бірақ біз өзімізге көрсеткен қағиданы соны ғана айтып жүрміз. Қажет кетпейтін болсаңдар, оны өздерің ізденіңдер, халыққа көрсетіңдер. Бірақ біздердің қоятын бірақ нәріміз халыққа қаратқан тақуалық, тазалық, ол барлық Алланың үкімі. Қазақтың бұрынғы дәстүрімен жүру міндетті. Ал енді ол қалай жалғану, қалай не қылу, оны дәлелдеу әркімнің өзінің ол жұмысы. Біз ешкімді мәжбүрлемейміз, біз өздерімізге мұқтаж емеспіз және сіздердің ондай жаңағы біздер беріп міндет қылғаныңызға мұқтаж емес. Бізге бір-екі адам болса да дұрыс Құдайдың түсірген үкімдеріне, Құдайдың берген уақиларына лайықты солай халыққа болашақта әйтеуір ғылымның көзін ашылатын біз шәкірттер осындай қасиеттілерді дайындау біздің міндетіміз. Осындай жағдайда енді тағы бір сұрақ тұрады, қандай жағдайда болсын қазіргі кейін келіп жатқан көбінесе осындай өзіндерін бата беріп жүргендер олардың бәрінде көзінде білім жоқ, тазалық дұрыс емес. Сосын көбі айтатыны біз дейді ауылдың кезінде осындай ашылды, енді қазір ауылдың баласы өскеннен кейін немесе тағы осындай қолдан болса өздеріміз болса бөр ашамыз да соныменен біз осы нені қайталаймыз деп, ол мүмкін емес, ол болмайды да. Себебі ол кезеңнен біз өттік, мағрипаттық нұрды халықтың бәріне таратты, оның бәрі айналып-айналып ол бейнеленді, дүниеге айналып кетті. Енді Алла тағала тек қана өзіне жақындаған құлдар арқылы, тазалық тақуалық арқылы бұл жалғасады, Құран арқылы ғана жасады. Сонымен бірге қандай қасиет болсын біліммен бекімесе, ол қасиет төбінде айналып келіп өзіне кетпенің сабы сияқты басыңа тиеді. Себебі неге? Ол қазіргі заман бұрынғы заман емес. Бұрынғы мынау Нақшбанд дейлер өмір сүрген әуелдер, бұрынғы мынау имам ағзамдар өмір сүрген заманнан қазіргі заман бөлек. Олардың тәпсірін салып біз қасиетті боламыз деген оның бәрі әшейін бекершілік. Қазіргі заман біз метафизиканы білуімізге, біз кванттық көзден, біз химиядан, химиологиядан, осы өмірдің қасында барлығынан соны білімді болу керек. Бірақ оның бәрін сен дінді меңгеру мүмкін емес. Бұндай жағдайды не болып, бұндай жерде бірлік керек. Яғни қазақта айтқан сынықтан басқаны шығады дейді. Мысалы мендегі белгілі бір өзімге жинаған сол өрістерді осы маңында жүргендерге сол арқылы беріледі ақпарат түрде. Сол сияқты мен солардың өзім білмейтін несін алам. Осылай арқылы Алла тағала теңейді біздің жалғанымен де. Ал бірақ кейбір жағдайдан әр адам бір-бірінен артық болу керек. Алла тағала саусаққа қандай мөр салса, біздің сол жалғыздығымыз, әркім өзінің жалғыздығын, әркім өзінің тектілігін, биіктігін меңгеру керек та, сонымен бірге бірлікте жүру керек. Ал жеке жүріп мен осындай керемет боламын дейтін бәрі, олардың бәрі түбінде періге айналып болатын деген. Ол қазір періге айналып болды. Осы жағынан халық білгені дұрыс. Кім мен ғана осы білемін дейтін болса, мен ғана осының бәрін өзгерте аламын дейтін болса, мен деген бір ауыз сөз шықса, ол сол заманда сіздің періге жалғанады, мінекей ені болады. Сондықтан біз деген бір Құранда мінекей қандай жағдайды Алла тағаланың өзі біз сендерді жол көрсетеміз, біз сендерді қараңғылықтан жарыққа шығарамыз, біз сендерге несібе береміз, біз сендерге емшипа береміз деген ол Алланың толық дүниесі. Бірақ мұның қазір айтқанменен жүрегінде қарсылықтар бар, мұны мойындамайды. Оған
көбісі өздерінің тәпсірлерін, білімдерін айтып шыға келеді. Жалпы қазір мына мұсылмандық пенен исламның өзінің құнаққа аттырамын ажыратылмай. Мұсылмандық деген ол адам атадан бері ол ең алғашқы мұсылманның баласы болған Нұх пайғамбарымыз мінекей. Ол тұрған ол адамдық мұсылмандық деген адамдық тектілік ол. Тектілік ол енді ол дін ұстаным емес ол. Ол сен қандай жағдайда кім болдың, сен Аллаға Құдай жаратушың бар екен сенің керек, оны тәңір дейсің бе, оны Құдай дейсің бе, оны арабы дейсің бе, да қалай десең де сол сенің жаратушың барын білу, сол мұсылмандық. Сол мұсылмандық болып адамзат екіге ғана бөлінеді, мұсылмандар болады, кәпірлер болады. Оны алуға тек қана Мұхаммед пайғамбардан кейін ғана мұсылмандық пайда болды деген болжамды адамдық. Сондықтан мына қазақ қашанда мұсылман болғанбыз? Біз адам атадан бастап мынау сақтарын біз мұсылмандықтан ажырамаған халықпыз. Біз мұсылмандықты сақтаған халықпыз. Осыны біз мына жастарымызға да түсіндіру үшін әуелі не керек? Әуелі мына ақсақалдар болу керек. Әуелде мына тұрған біздің қазіргі үлкен орында тұрған ақпарат үлкендеріміз мына бөрікті болу керек. Бұл қазір қубастық ауру деген дастархан арқан тарап жатыр деп отыр. Қазір жалаңбас жүреді еркектер, еттер сүйектеріне жабыспаған бас еттері қубастық деп таздық деп басталды. Сол тамақ арқылы енді жұғыпты абай болыңдар дейді мінекей. Бұл да біздің мына Еуропаның заманды қасіреті. Бұл Еуропаға да орысқа да дәл қазақтай қасірет бола бермейді, өйткені олардың тілі төмен. Олар жалаңбасты, жалаңбасты жүруі мүмкін. Өйткені оған лайық, өйткені олар малдық қуатты көбейтуге арналған ел. Ал жандық қуатты көбейтуге арналған қазақ еліне бұл жан өлтіреді. Жан өлтіргеннен кейін ол сол өзі ол қазіргі жағдайда мына әйелдеріміз барлық дейінің себепші болады мінекей. Қазіргі кез келген ажырасу, кез келген келеңсіз, кез келген бүкіл мына баланың ауруына дейін сол ананың бойы өрісінің жоғалуынан деп мінекей Құдайдан сосындай дерек келіп жатыр. Аман болайық ағайындар. Енді әрі қарай осындай сіздердің сұрауларыңыз бойынша жалғастыра береміз. Құрбан айының сойылған берілген құрбандықтары қабыл болсын бәріңізге де. Бұл құрбан айының қазіргі мінекей бүгін 17-ші жұлдызы. 17-ші жұлдызбен осы үш күн біздің түнгі нәпіліміз аяқталды. Әрі қарай мінекей осы мені Алла тағаладан түскен уәде түсті. Аспандағы қара дақтар дейді, яғни тұрған ілініп тұрған жындар, әртүрлі ақпарат беріп тұрған осыларды Алла тағала жояды дейді. Сол жоюмен байланысты қазір көп біздің мына қасиеттерде бір ой кездік, шаршадық, өмірден түңілу деген сияқты нәрселер пайда болады. Яғни енді оны үзілгеннен кейін сол жақтағы көлеңкелер өздеріне шабуыл болып жатыр. Мұның бәрі әрине біздерге сынақ, ол да бір өткел кезең. Енді қыркүйек айында үлкен бір өзгерістер бола береді, өлім жітім көбейе береді, осындай үкімдер түсе береді. Тоғыз айда бізге хабар келді. Бүкіл осындай қан атыңды қазақшала деп біреу неше түрлі саяси партия бар, Құдай тыңдамай өздерінше үш тілмен ғылымды боламыз, латын таңбасы сөз осылардың бәрін отбасыларының өздеріне Алла тағаладан күшті әскерлер жүректеріне енгізем деген уәдесі орындайды. Яғни суықтыққа кіреді, адам өзін қаралай қалтырайды, тығылатын жер таба алмайды, біреу мешітке жүгіреді, біреу зиратқа жүгіреді. Осындай жағдайға біз енді келе жатырмыз. Ол тұрғанда енді тоғыз айдың қазір өте шығады.